Келесі анафора. Анафора бізде жоғары шығу деген мағынаны білдіреді. Ол қалай өлең жолында жоғары шығады? Бұл дегеніміз тұтас сөздердің өлеңнің басында қайталануы. Анафора. Анафораға мысалы алаңда алаң жұрт. Бұл жерде алаң өлең жолдарының басында қатар 3 рет қайталанып отыр. Немесе кім көрді көктің жерге құлағанын, кім көрді күннің жарық сұрағанын дегендегі кім көрді екінші жолда да қатар қайталанып келіп, бізде анафораға жатады. Келесі анафорамен бізде қатар жүретін ол эпифора. Анафорада сөздің басында сөздер қатар жалғанатын болса, эпифорада керісінше сөздің соңында қолданылып келеді. Мысалы, бір пара жанды малды қып, бір пара жанды малсыз қып. Бұл мысалда анафорада, эпифорада бар. Неге? Себебі бір пара қатар қайталанып анафора болса, ал эпифорада малды қып, малсыз қып деп, керісінше қып деген сөздер қатар келу арқылы эпифораға жатады. Анафора мен эпифораны басқаша қалай тағы қосымша ұмытпауға жаттауға болады? Эпифора алфавиттің соңында. Демек, бұның негізгі ережесі сөздің соңында, сөз тіркесінің соңында қолданылады. Ал анафора А деген алфавиттің басы. Алфавиттің басында келетін болса, демек, бұл басындағы өлең жолдарындағы сөздердің қайталану арқылы жасалады деп есімізге сақтап алсақ болады. Келесі бізде параллелизм, антитеза және градация туралы оны келесі сабақтарда қолданайық.